Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Қазақ тілі мен әдебиеті мамандығының 2-ші курс студенті 201-ші тобына. Қазір қазақ тілін сөз жасау мен морфологиясы пәні бойынша етістіктің морфологиялық сипаты және жасалу тәсілдігі тақырыпта лекция басталды. Өткен сабақта біз қазақ тіліндегі етістіктің жалпы сипаты, етістіктің лексика-семантикалық сипаты туралы айтқан болатынбыз. Бүгінгі сабақтың тақырыбы, осы сабақтың тақырыбы жалғасы, етістіктің морфологиялық сипаты мен жасалу тәсілдері деп аталады. Жалпы қазақ тілінде морфологиялық құрылымы жағына етістіктер жалаң және күрделі болып екі топқа бөлінеді. Сонымен қатар етістіктің аналитикалық етістіктер деп аталатын түрі де бар. Жалаң етістік, түбір етістік пен жұрнақ арқылы жасалған туынды етістіктерді айтамыз. Мысалы, ек, жек, оқы, жаз, кер, және тағы басқаларын жатқызуға болады. Сонымен бірге жалаң етістік құрылымына қарай түбір етістік және туынды етістік болып екі топқа бөлінеді. Қазақ тіліндегі түбір етістіктер деп арнаулы морфологиялық бөлшектері жоқ. Дегенмен, қазіргі кезде морфологиялық жағынан түбір мен жұрнаққа бөлшектеуге болмайтын етістік формалар айтамыз. Мысалы, аз, ал, ай және тағы басқалар. Сонымен бірге түбір сөздер синтак сияқты етістік түбірде тарихи дамудың нәтижесінде толығып, қазіргі кезде түбір етістіктің ішінде ұзақ тіл дамуының негізінде қалыптасқан туынды сөз есебінде жұмсалатын үлгілерде кездеседі. Олар бірте-бірте түбір мен жұрнақтан ажыратуға болмайтындай дәрежеге жеткен. Мысалы, ай, байла, сөйле деген сөздерді жатқызуға болады. Туынды етістіктер көбіне түбір етістікке арнаулы жұрнақтардың жалғануы арқылы жасалады. Туынды етістіктер тиісті түбірге және жұрнаққа бөлшектеуге болады. Ол туынды тұлға есебінде қолданылады. Мысалы, ойла, тойла, сүрле, емде, көзде, тоқпақта, істе және тағы басқалар. Туынды етістіктің семантикалық ерекшелігі жұрнақ арқылы жасалатын болғандықтан, әрбір туынды етістіктің семантикасы оның құрамына енетін түбір мен оған қосылған жұрнақтың нәтижесінде құралады. Мысалы, тұзда, шегеде, емде деген және сияқты етістіктер алатын болсақ, осы етістіктің құрамындағы тұз, шеге, ем деген зат есімдер түпкі мағыналар негіз болған менде, оған қосылған жұрнақтар арқылы бұл зат есімдерді етістікке айналдырыпты. Сонымен бірге тілімізде 2, 3, 4 зат есімнің ешбір дәнекелсіз бір-бірімен қосылатын екі етістіктің айтылуы синтаксис қатынасқа түспейтінін білеміз. Мысалы, айт та бар, әкел де қой, немесе айта бер, айтып бер деген сияқты грамматикалық құрылысқа жат нәрсе болып келеді. Себебі айт бар, әкел қой деп айтуға келмейді. Осындай дәнекерлер арқылы жасалатын аналитикалық етістік құрамындағы компоненттерді мағына жағынан да, қызметші жағынан да жіктеп, кейбіреулерін бастаушы етуге, кейбіреулерін жәрдемші немесе қостаушы етуге септігін тигізіп тұрады. Мұндай аналитикалық тіркесте орны жағынан бұрын тұрып дәнекер форманы өзіне тіркеп алатын компонент қана аналитикалық етістіктің негізгі мағынасына ие болады да жетекшілік жасайды. Жетекшіден кейін оған үстеме мағына жамап, грамматикалық формаларға түсіріп тұратын кейінгі етістік де көмекші болып қызмет атқарады. Мысалы, ұйықтап кетті дегенде жетекші етістік ұйықтап, көмекші етістік кетті. Барған ет дегендегі барған жетекші етістік, еді көмекші етістік болып табылады. Қазақ тілінде аналитикалық етістіктің сөз тамсықты құрылысы жағынан да, мазмұны жағынан да асабай қызмет жағынан төтенше өрісті ерекше категориясы. Бұл категорияға тән әрбір жеке форманың, яғни жеке-жеке аналитикалық етістіктің лексикалық мазмұны бірінші компонентке, яғни негізгі етістікке келуді болса, грамматикалық семантикасы мен формалары соңғы екі компонентке байлаулы болады. Аналитикалық етістіктің грамматикалық семантикасын білдіріп, оның көрсеткіші есебінде қызмет ететін соңғы екі бөлшегі көсемшенің жұрнағы мен көмекші етістік мағына жағынан да, қызметі жағынан да дәйім әрқашанда бірлікте жұмсалады.
Bir gana grammatikalık harman türetinde kizmet etedi. Sonmen birge tilimizde analitikalık formalar da boladı. Analitikalık formalar negizinen jetekşi, yani derbes yetistikpen belgili bir grammatik